Оқырмандарымның хаттарына жауап: біріңіз техниканы жасадыңыз, үйлеріңіз сатылып кетті, ал екіншілеріңізде сатылмай жатыр. Негізі, кез келген заттарыңыздың өзі тірі материя. Контакт жасап көріңіз. Мен айтқандай, қорқыныштарыңызбен, екіншілік пайда немесе қандай да бір установка, блоктарыңызбен жұмыс жасаған кезде ол затыңыз өтеді. Мен өзімнің жеке басымнан өткен бір историяны айтып берейін. Жұмыс жасап жүргенде менің қасымда ксерокс болатын. Менің көңіл күйім болмаса, ол ксерокс бірден қағаздарды шайнай бастайтын. Қалай мен жылы сөз айтамын, қалай менің көңіл күйім көтеріледі, ол ксерокс жұмыс жасай бастайтын. Сондықтан өздеріңіздің сата алмай жүрген заттарыңызбен жақсы контакт құрыңыз және де өздеріңіздің оған байланысты қандай теріс установкаларыңыз, блоктарыңыз бар, қандай қорқыныштарыңыз бар, қандай сенімсіздіктеріңіз бар, қандай екіншілік пайдаларыңыз бар, сонымен жұмыс жасап көріңіздер. Сонда сіздің затыңыз міндетті түрде өтеді.